Ar mısızlar? Efirde astarlı hakikat. Кешелі бері Алматы облысы Талғар қаласының тұрғыны Медет Келгенбайдың мәселесін тыңдап жатырмыз. Ол бұрынғы әйелін жындыға балап, баласы үшін алаңдайтынын айтқан еді. Ал жасырынған ана, керісінше күйеуім өміріме қауіп төндіруде дейді. 3 жастағы Мирастың тағдыры не болмақ? Алдымен кешегі бағдарламаны еске түсірейік. Балаңызды көрмегеніңізге қанша уақыт? 3 ай уақыт болды, ол баламды көрмеген. Нақты 3 ай уақыт болды. Таңшолпан, мен егер де балам мен әкесімен көруге рұқсатым бар, балан көрсет маған. Жаңа жылда да хабарласын, подарксын алып қойдым, барайыншы. Бірге баланы қыдыртып қайтайық деп айттым. Содан кейін ол көрсетпеймін деді. Не істеп аласың? Көрсетпеймін. Білгенін істеп ал деп. Заң әйел жақта депті. Жаңа жүрдім де телефонын жаңа ақтарып көріп отырдым. Сол жерде бөтен еркектермен сөйлескенін жаңа 23 еркекпен сөйлеседі екен, соның бәрін көрдім. Оның жіберген видеосы бар, басқасы нәрсесі бар. Жаңағы перепискіні көріп, енді келген ер азамат өзінің әйелімен басқа бір еркекті көргенде кім болса да ол намысына келеді ол. Жаңағы перепискалар енді өте адам шошитын перепискалар енді. Өте ұят переписка. Бала тірі ме, оның жағдайы жақсы ма? Бала тірі, жағдайы жақсы. Екінші сұрақ. Онда неге Таңшолпан өзінің 3 жыл отасқан күйеуінен соғыса қашып жүр? Өйткені зәбір көрсетеді. Көрген жерде ол мен сені өлтірем, ұрам дейді. Анандай соққы бергеннен кейін мен білмеймін. Мына Назым деген келіншек бұл жерге неге келеді? Бұның не қатысы бар? Үш қайнаса да сорпасы қосылмайды. Бұл деген жаңағы не қан себебі ауыр батқан баланы жаңағы көрпесін орап алып үйіне қашыққан. Оның баласын тартып алмақшы болсам не үшін екеуін қосамын? Ажырасудың себебі не? Маған өзіңіздің ойыңызды соны айтыңызшы. Мен енді алдында мынандай жағдай болды. Өзім дос балам келді үйге. Үйге келді де маған жаңа досым шықсашы, екеуміз сөйлесейік деп шақырып алды сыртқа. Иә. Таңғы 5-те, 4-те деді ме, әйеліңді саяхаттан көрдім деді. Әйелің саяхатта жүр екен деп маған бетіме қарап ыржыңдайды. Содан енді былай ұялып тұрмын, айтуға ұялып тұрмын мен ше. Нені айтуға? Әйелің айтты ғой. Қандырамай жүр деп айтты ғой деді ғой былайша. А бірақ та баланы мен қорқам оған тастап кетуге деді. Баланы бір жасқа дейінші өзім шомылдырған адаммын. Бір күн чередамен, бір күн марган сопкімен, бір күн сумен, бір күн сабымен. Жылы жұмсақ жақсы жерден ешқандай дені сау әйел кетпейді. Мен сені өлтіріп тастаймын дейді. Мен сені 12 мүшеңнен 12 мүше қалдырмаймын деп айтады. Мүгедек қылып тастаймын, мүгедек арбаға отырғызып тастаймын мен сені дейді. Пышақтап бауыздап тастаймын дейді. Сізге қатысты айтылған мәселеге не дейсіз? Сол психбольницаға барды, бұл сәлпәл жынды айтылып атқан жындының әңгімесі ме? Жоқ, мен бұны өтірік. Әлде сіздің қорқытқаныңыз рас па? Мен өтірік демеймін, бірақ мен егерде ұрып өлтіретін адам болсам, сол істеген ісінен кейін 2 күннен кейін үйге келді, мен сол кезде ұрып өлтіретін едім. Ал бұл былай маған жазады. Ердімұрат мырза. Жазады да. Жоқ, алайда сіз жоққа шығармайсыз ғой. Қорқытқаныңызды. Мен боқтағаным рас. Жоқ, қорқытқаныңызды. Пышақтаймын. Қорқытқанда 12 мүшеңді бөліп тастаймын, мүшелеп тастаймын. Мен баланы көрсет деймін да, баланы маған көрсет. Екеуміз бірге балалар ойнайтын жерге апарып қыдыртайық, ойнатайық деймін ғой. Жақсы, Медет, мен сұрағыма жауап беріңізші, айналдырып әкетпей, шыр көбелек. Сен еркексің ғой. Еркек? Иә. Осындай дүние айтқаның рас па? Айтқаным рас. Ол бізде сіздің олай қорқытам, өйтем дегеніңіз, бұл қылмыстық жауапкершілік негізі. Бізде жеке шағыммен де заң тұрғысынан қылмыстық жауапкершілікке тартылады мына әрекетіңіз. Жаңағы пышақ ұстауыңыз, 12 мүшеңді бөліп тастау. Ол енді Медет, мен саған жаңа айтып отырамын, сіздің енді сіз мынандай әрекетіңіз, мен шындықты айтайын, бұл әрекетіңіз нағы барып тұрған қылмыс ол. Сіз біреуді өлтіремін. Бірақ енді қараңызшы енді. Бұл маған сіз оны жаңағы ұрыссаңыз бір сәрі да, оныңыз дұрыс емес, басқаша. Ал бірақ енді сіз оны өлтіремін деуіңіз, ол тікелей қылмыс. Жоқ енді қараңыз енді. Бұл маған бірінші жазады өзі. Жарайды. Өз состояние аффектке түсіп кетсеңіз жынданып сол кезде не істеп қойғаныңызды білмей қаласыз, сол кезде түрмеге отырасыз. Мен олай істемеймін ғой. Бұл маған жазады бірінші, мен баланы көрсетпеймін ғой. Тоқтаңызшы сіз. Мені тоқтатпай ақ қой, шаңыраққа қара. Сенің мәселеңді шешу үшін мен сені мында шақырдым. Мені тоқтатудың қажеттілігі жоқ. Енді мені тыңда. Қара, сен студияға кірген кезде маған не дедің? Үш ай бойы баламды көре алмадым аға. Қандай әйел сенің ондай сөздер жазғаның рас болатын болса, саған баланы әкеліп көрсетуге дайын болады. Және оның алдында таяқтың астына алған болатын болсаң, менің сөзім өтірік болатын болса, мен жалған айтып тұрсам, экранға зер сал.
Ешкім арашалап қала алмайды. Әке шешең де, туған туысың да қазір сайрап отқан тіліңді суырып жұлып алам тірідей. Байларын айт, маған звондасын. Шыдамның да шегі болады. Әбден ашындырып біттің ғой. Әйтеуір бір кезі керсің. Саған арнап бір пышақ қалтамнан тастамай салып жүрем. Алдымнан әйтеуір бір күні кезігерсің. Сол кезіккен кезде басыңнан ұрып өлтірем. Көресің сол кезіккеніңде. Калимаңды қайталап жүр жүрген сайын. Маған сен қорлап аяусыз өлтіріп сотталсам арманым жоқ. Баланы көрсетпей білгеніңді істедің ғой. Менің алдымнан бір күні болмаса бір күні шығасың кезігіп. Қаныңды су шағызам. Демалысқа шығып алайын осы 15 күн демалысқа шығамын. Табам жоқ. Сол жерде тапқан кезде бар ғой. Желкеңнен ұрып. Желкеңнен тұрбамен ұрамын. Басыңнан тұрбамен ұрып ма. Алматының қақ ортасында бар ғой. Бүткіл елдің көзінше ұрып тұр. Басыңды екіге айырып. Қан жоса қалам мен сен. Ойнап жүр екенсің. Мен айттым ғой жаңа екеуіне де баланы қалдыруға қалыпты. Біз сенің әйеліңді іздеп таптық және одан сұхбат алдық, Медет. Және ол кісіні осы жерге алып келдік. Алайда мына айтылған сөздерден кейін ол кісі бұл жігітпен мен бетпе-бет, сіз менің қасымда тұрсаңыз да мен қалуға қорқам деді. Біз өз тарапымыздан уәде бердік. Және сен ренішме, бірақ мен осы әрекетке баруға қазір мәжбүрмін. Ортаға қауіпсіздік қызметін шақырып, металл айскатыл мен сені бір рет тексертіп алуды сұраймын. Қазір сен пышақ ала жүгірсең, мен ортаға түсіп үлгерем ба, үлгермейм ба деген менде қорқыныш бар. Ренжімеңіз, студияға қауіпсіздік қызметін шақырайын. Билет, мұзан тексеріңіздер. Сауда. Сауда. Сама достоинство через жерген. Ну, конечно, он в таком этом. А еденге, еденге брак трупурник, трупурник пяхты. Жиндомен, жиндол кутусы. Да, уже ал что жерген. Все зависимые отношения. Қауіпсіздік қызметі тексерді, барлығы дұрыс, таза. Сіздің түсіністік танытып, осы нәрсеге келіскеніңізге сізге мың алғыс, қауіпсіздік қызметіне де мың алғыс. Үш ай бойы іздеп таппаған, сізден қорқып қашып жүрген әйеліңізді біз іздеп тауып студияға алып келдік. Астарлы ақиқаттың студиясында Таңшолпан Жұмағұл ханым. Қош келдіңіз, Таңшолпан ханым. Сәлеметсіз бе? Сұрақты төтесінен қояйын. Бала аман есен бе, қайда? Себебі сізді бір танымайтын әпкеңіздің айтқан сөзіне мен сенбей қалдым. Бала қайда, тірі ме, барлығы жақсы ма? Бала тірі, баланың жағдайы жақсы, бала өзімнің жанымда. Қуаныштымын, сізге үшінші хабарым. Баланың жағдайы жақсы екен. Енді бұл жаңағы мен аудиолар тыңдаймын. Қазір қайда? Мирас садикте. Бүгін балабақшаға кетті, демалысқа. Жолдасыңызбен сонша жыл отасқансыздар, бірге тұрғансыздар, бір тиіп бір қосылғансыздар. Алайда көп нәрсе айтылды, бірақ шындықты өз тарапыңыздан сізден естігім келеді. Негізгі себеп ажырасып кетуге? Ажырасуға себеп жолдасым мені ұрады, қылқындырады. Мен сені өлтірем, мен сені жерге жатқызып алып тұрып қылқындырғанда оған пышақ тақап тұрып мойныма сүйтіп неткен, мен сені өлтіріп тастаймын, мен сені неде Алматының қақ ортасында мен сені өлтіріп жіберемін деп көзімнен ұрған жұдырықпен. Саған ажырасуға болған себепті айтып сұрап жатыр сенен. Ол ажырасудан кейінгі әрекеттер ғой, болған себеп не болды, Таңшолпан? Не үшін ажырасты? Маған бұл сұрақты қоюыма сізге себеп болып тұрған ол Медеттің бізге айтқан шындығы. Және ол дүниені сіздің де қарағаныңызды қалаймын. Ауыр да болса, не де болса, бұл сюжетке сіз де қарауыңыз керек. Әйелімнің жаңа телеграмын ашып көрдім. Ал сол телеграмында әйелімнің бөтен еркектермен сөйлесіп жүргенін, кездесіп жүргенін, оған жаңағындай интимный видеолар жібергенін, солардың бәрін сол телефоннан көрдім. Күнде таңертеңгісін мен ұйықтап жатамын. Бір машина келеді екен да, мына есік алдына жаңағы сигнал беріп өтіп кетеді екен. Оны мына жақта біздің көрші көрген. Менің мақсатым осы баланы өзіме қайтарып алу. Маған әйелім қазір таңда айтып отырды, жаңағы сообщение жазады, ол бала сенікі емес,
sen mazalama bizde. Ben janağı bir erkekpen boldum, sol erkekten bala götürdüm. Содан кейін ол мен алмаймын, баланы сен алдырып тұрса дегеннен кейін амал жоқ саған үйлендім. Солай сенің балаң деп саған өтірік айттым, сен мені кешір. Бұл бала сенікі емес дейді маған. Бұл ұрған несіне, жағы сөйлеп атқан сөзіне. Ешкіммен сөйлескен жоқпын, ешқандай жігіттермен сөйлескен жоқпын. Әрбірден кейін мен бұл күйеуімнен ажырасып кеткеннен кейін сөйлескендерім бұл. Сөйлескеніңіз рас. Сөйлескенім рас. Өзім күйеуіне танысам деп соткімен жазған сапшене жазған міне. Шапалақпен ұрғанда түсетін көгеру емес қой? Мен шапалақпен бір рет ұрғанды білемін, оны сотта мен өзім мойындадым. Күйеуіңіз ұру үшін сіз әрекет жасайсыз да, содан сіз бір әдейі возбуждаться етесіз, содан ләззат аласыз. Мен баланы алып қашқан емеспін. Жоқ, мен алып қашты деген жоқпын, сен мені тыңдашы. Сот болды. Сен баланы алып кеттің ғой. Эфирде астарлы ақиқат. Алматы облысында тұратын ерлі зайыптылар жалғыз ұлды бөлісе алмай 40 пышақ болуда. Ер азамат әйелім жеңіл жүріске салынып кетті десе, әйелі керісінше тұрмыстық зорлық-зомбылықтың құрбаны болдым деп шырпыр болуда. Мәселенің мән-жайын анықтау барысында көптеген елең еткізер жайттардың беті ашылып жатыр. Бұл астарлы ақиқат. Біз жалғастырамыз. Заңды түрде сіздер ажырастыңыздар. Иә, заңды түрде. Маусым айының 16-сы күні. Келін бұл дөң. Тоқтай тұрыңыз, апа. Сізді тыңдадық. Маусым айының 16-сы күні шешім шыққан. Иә. Шешімді мен де таныстым. Аха. Ол жерде жазылған екен, мінездеріміз жараспадық деп сотта екі жаққа кетіпсіздер. Аха. Неге сотта сізді ұрса, төмпештесе, соқса, заңсыз қылықтар жасаса, оны айтпадыңыз? Қорықтым. Бірақ арызды жазған барып, сіз. Иә, жазған мен арызды, бірақ бұл адамнан қорықтым қатты. Өлімші етіп төмпештеп сабаған кездер болды ғой. Иә. Көгала қойдай болған кезіңіз болды ғой. Иә, болды. Бірінші ажырасу сот болмай тұрып, бірінші көзімнен ұрған несі болды, соты болды. Осы туралы сұрағым келеді, иә, толық айтып берсеңіз, сіз үйге 102 мен хабарласып, полиция қызметкерлерін шақырдыңыз, таяқ жедім деп. Иә, кризисный центр келді, жанұя. Ол екеуіңіз ажыраспай тұрып. Ажыраспай тұрып. Ажыраспай. Экранға зер салайықшы. Бұл жай сөз болып қалмасын. Иә. Расымен де болған дүние екен. Мынау шапалақпен ұрғанда түсетін көгеру емес қой? Мен шапалақпен бір рет ұрғанды білемін, оны сотта мен өзім мойындадым. Шапалақпен ұрған кезде көз көгере ме? Мен көше көрген баласын төбелестің ғой. Кризисный центр мысалы әйел адам мен баланың құқығын қорғайды. Енді мен ана көгерген көз қайдан? Соншалықты айуан болсам, ол кісілер маған көмектеспейтін еді былайша айтқанда. Жарайды. Көгерген көз қайдан? Жауап берасың ба медет? Өзінің күйеуіне танысам деп соткімен жазған сапшене жазған міне. Міне, бұл қарашы бұл әңгіме былай басталады ғой. Жоқ, ұрғаныңыз рас қой, соны айтсаңызшы. Иә, шапалақпен ұрған рас деп. Шапалақпен кәдімгідей ұрғансыз. Жоқ, шапалақпен ұрған. Жұдырықпен енді еркек болып, не мына шапалақпен ұрған емес. Енді ашуға мініп ұрған шығарсыз. Қайдан білесіз енді? Енді былай қараса, Бірхнат мырза, мынау жертва и агрессор идеальная пара. Сіз, например, Таңшолпан, сіз күйеуіңіз ұру үшін сіз әрекет жасайсыз да, содан сіз бір әдейі возбуждаться етесіз, содан ләззат аласыз, бірақ оны өзіңізге шынайы сезімді айта алмайсыз. Ол да сізде сол недесіз. Екеулеріңіз мына жаққа треугольникке спасательдер кіріп кетеді, то енеңіз, то қайдағы жаңағы сестраңыз, екі жастың ортасына есі дұрыс адам кіреді ғой. Құтқармайды. Құтқармайды, үшеуі сол треугольникті жүре береді. Бірақ екеуіне, екеуі рахаттанады, екеуі ләззатты алады. Басқа ол деген не үшін айтамыз? А оған проблеманың шешімі қандай сонда? Шешімі өткенімді екі жас бір-бірімен сөйлесе алмайды. Коммуникация жоқ. Единственный способ коммуникации – это только ссоры, ругаться. Хотя бы сол арқылы екеуі сезімдерін білдіреді. Сол страстың өзінде кімнің Таңшолпан либидолары сол жерде көтерілуі мүмкін. Диагнозы ушықтыруы мүмкін. Бопты, психологиялық тұрғыдан екеуін бір-біріне қосамайды екеміз. Алайда кейбіреулер әкелікті қаражатпен өлшейді екен. Олай болатын болса, ол сұрақты мен сізге де қойғым келеді.
Balan алып кеткеле, бала сизде болган уақытта акеси ретинде каржылай көмөктөстү ме, алимент төлөдү ме? Я биз билдик, заң тартибы менен ол шешилмеген. Алайда аке баласы үчүн заңга жүгүнүүнүн кажеттилиги жок. Берилетин алимент, курметтүү көрөрмен, мен ылгый айтам. Ол айелиңе беретин акча эмес, ол балага беретин акча. Балага акча берди ме? Балага акча берген жок. Толкканда дал азыр баланы өзүн багып кагып атырсыз. Я, өзүм. Жарайт, энди кичкене артка карай кайтайык. Кичкене артка карай кайтайык. Siz sot çeşimi boldu, aytu boyunca sottan giyin balanı medet alıp ketken. Ya. Kança vaxt balanı körgün joksuz? 2-3 ay körgün joksuz. 2-3 ay körgün joksuz. Bu jere ötür. Bu jere ötür. Men balanı alıp kaçkan emestin. Jo, men alıp kaçtı degen joksun, sen meni tıñdaşı. Sot boldu. Sen balanı alıp kettin koy. Bul ayel öz jayımen ketti, ekeuñ ajırastın. Boldu. 2-3 ay bolgan jok. Kança vaxt boldu, naqta ayta koyşu. Naqta 2-3 ay. Жарайт, сенің сөзіңе сенейін. Нақты 2-3 ай болды. 2-3 айдан кейін не болды? Неге ол үйге қайтып бардың? Апа шақырды ма? Сен хабарласыпсың енеңе. Мен сағындым баламды деп. Ол рас па? Рас. Демек, біз қазір топшылай аламыз. Сен күйеуіңді сағынып емес, амалсыздан ана жүрегің езіліп, бала үшін сол үйге аттап бастың қайтадан. Yeah. Ажырасып кетсең де. Иә. Yeah. Қаяқтан қорықсаң да? Қаяқтан қорық. Hayaktan korktun, bırak bala üçün kayta bardın. Balam üçün bardım kaytadan. Ajırasıp bardın ne boldu? Tolkanda ayıp ber şal. Ajırasıp kettinler, sot sendir eki jakka jiberdi. Yeah. Otbas emessiñdir, ortak balaların bar. Bala üçün kaytıp bardın. Ne boldu? Ya yeah, bala üçün bardım. Sodan keyin aramızda basında jaksı bolup jürdi, odan keyin kaytadan tağı bastaldı. Jaksı bolup jürü degen kalay? Kadimgidey kaytadan otbas retinde ömür sürüp. Semya bolup jürü, jaksı bolup sütüp jürdik. Balamızbın jaksı ömür sürüp jürdik, odan keyin uje kaytadan burungı adetine kaytadan bastı. Burungı adet, kay adet? Burungı adet, jaña ajırasıp bas burunun aldında şa. Kanday adettir, nakta aytpış ma? Urup, soğup, ne üçin? Ne üçin? Onun bäri ötürgendi. Jok. Айта қойшы, не үшін? Сырттан естіп келеді да, достарынан естіп келеді. Сенің әйелің бүйтті, сенің әйелің бүйтті. Бұл соның сөзіне сенеді да, сонымен үйге келеді да, маған етеді, дау болады. Қалай сөзіңе сенеді? Мен сенің датау жазып отқаныңды өз көзіммен көрдім, жіберген видеоларыңды көріп отырдым. Таңшолпан, бір сұрақ қойыңызшы, жаңа сіз бір ғана сізді учетқа қойған, қай жастан бастап қойған және қандай диагноз білуге бола ма? Құпия болмаса. Мені 13 жасымнан шығарып алған, әжем шығарып алған болатын. Жоқ, учетқа қойып. Учетқа қойған, жа психиялық. Қандай учетқа қойды сізді? Диагноз не? Диагноз қандай? Диагноз ба? Жоқ, не ғой? Судорога. Судорога дейді. Иә, судорога. Әлі учетта тұрсыз, е? Әлі учетадым, бірақ пенсия алмаймын. Алмайсыз ба? Алмаймын пенсия. Бұдан кейін жаңағы сіз ана бағана перепискалар болды ғой, сіз айттыңыз ғой, ажырасқаннан кейін сөйлестім деп. Сол сөзді растайсыз ба сөйлескеніңізді? Сөйлескенімді растаймын. Жаңағыдай сөздер болды сізде, хабарламалар, иә? Сөйлескенім рас, иә. Басқа ер азаматтар. Ер азаматтармен. Сөйлескенім рас, бірақ білген еткен жоқпын ғой, иә. Эпилепсия. Эпилепсия психикалық ауру ма? Эпилепсия ол негізі психикалық ауруға жатады. Ауытқу бар. Синдром симптомдары көрініп тұр. Даже сізге бала туға болмайды білесіз ғой. Айтты ғой сізге. А неге себеп дедің, сіз бала тудыңыз? Сізге айтылды ғой. 13 жасыңызда қойған кезде сізге болашақта ана болуға болмайды. Бүйткені психоген дейді. Психогенно детям передается біріншіден. Екіншіден сізде обострение береді. Беремін процесс ол жай процесс емес. Түсіндіңіз ба? Либо былай шығады, либо жаңағыдай сексуальный зависимостьпен шығады. Ол барлығы айтылған, сізге дәрігер айтқан. Не себепті онда сіздер баланың өмірінде қауіп төндіріп отырсыздар? Бақтыр ханым, демек сіздің айтуыңыз бойынша жігіттермен сөйлесу ол жай ғана бір желание емес, психикалық ауру. Бесаналы тұрғыдан ол уже контроль жоқ. Симптом. Симптом. Ол соны шығару керек қой. Сен бір жерің ауырса дәрі ішесің ғой. А бұл кісілерде сознательный контроль теряется, түсінесіз ба? Поэтому ол возбужденность, либидо өте жоғары болады. 18 жастағы қызды алғанда оның ауру екенін білдің бе? 10 мың теңге алып шықты десем, 56 мың алып шығады. Мен соны күнде кешке қарай келем, ақша санап үйреттім. Менің өміріме араласпа. Бұл сенің балаң емес. Деп айтқансың, осыны мойындайсың ба? Болды ма ондай дүние? Иә, айтқаным рас. Балаға таласып, студияға келген бұрынғы ерлі-зайыптылардың маскасы шешілді. Үш жасар ұлдарын желеу өткен екеу бір-бірінен өш алуды ғана көздегендей. Әзірге ештеңені түсінбейтін кішкентай Мирастың болашағы алаңдатады әрине. Біз жалғастырамыз.
санасы, сау психикасы, сау адамдарда, ерлі зайыптыларда аптасына 3 күн кемінде жаңағы жыныстық өмір болу керек. Ол сознательный процесс. Бізде бессознательный процесс бар. Түсінесіз бе? Бейсаналық тұрғыдан оған бар. Бейсаналық тұрғыдан. Әркімнің басы бәрі бір дейді, бірақ формасы әртүрлі ғой. Түсінесіз бе? Сондықтан да бұл жерде өзінің возбужденный тип болады. Невозбужденный тип болады. Психотипқа бөлінеді, тип личностьқа бөлінеді, темперамент тоже зависим. Оған да байланысты. Түсінесіз бе? Демек, сіз маман ретінде айта аласыз. Біз қоғам болып бір бұл қызды жазғырғанша, қоғам болып ем болуына көмектесуіміз керек. Дәрігердің көмегі керек бұл кісіге қазір. Қазір сізде. Және сонымен қатар, ана баланың өміріне қауіп төнбес үшін. Қауіп, екеуіне де қауіп төнеді. Баланы әрине сізден бөлек ұстап, немесе әкесінен, немесе басқа өкілдерге ұстап. Дәл қазіргі жағдайда ажырастырып жатыр да, бірақ психологиялық психологтан справка алу керек. Адекватны поведение, неадекватны, психологический, невротический, психический деген міндетті түрде қағаз болу керек. Мақтым қарым, сіздің айтып отқан дүниеңізді мен заңгер ретінде сізге айтайын. Қолданысқа кіргелі 2019 жылы болған. Неге сұрамайды? Ажырасу кезінде психологтан жеке хаттама әкелу, анықтама әкелу, отбасылық психологтан хаттама мен анықтама әкелу міндеттелінген. Алайда өкінішке орай практикада бізде заңның қолдануын білесіз ғой. Кесіп өйтіп айтуға болмайды. Например, айттыр 13 жасында учеттан шығарған дейді. Қазірдің өзінде шизофрения ауыратын балдардың, адамдардың өздері қоғамға белсенді қатысып жұмыс істеп жүр. Біз неге өйтіп бұл қызды бүйтіп аурусың сен бұндайсың деп жасаға болмайды? Социумға кіріп жүр, баласын дым жақсы тауып нетіп отыр. Қазірдің өзін бұл да бала 18 жаста даже диагнозы болмаса да, бұл 18 жаста инфантильный бала болып күйеуге тиіп тұр. Күйеуге тиген кезде алайда ол кісінің әрекеті, әрекеттері ауыр жағдайға келіп жатыр. Біз соны көріп, бір жағынан ақтап алғымыз келіп тұр, екінші жағынан көмектескіміз келіп тұр. Менің ойым дәлелдемеген ғой. Енді сен үйленген кезде, осыдан үйленген кезде 18 жастағы қызды алғанда оның ауру екенін білдің бе? Жоқ, білген жоқпын. Үйленгеннен кейін білдім, бірақ басында байқадым. Үйленгеннен кейін өйткені. Жарайды, білген екенсің. Ақша санау білмейтін. Емдеуге тырыстың ба? Айтамын ғой. Ақша алып шықса үйден десем, ол 10000 теңге алып шық десем, 56 мың алып шығады. Мен соны күнде кешке қарай келем, ақша санап үйреттім. Тиын ма деймін. Мынау ертең сен магазинге барасың, бірдей аласың, ертең жем боласың. Мырза, осылай әйел болып, бір әрекет болды ма? Соны нетуге. Нетуге әрекет болды ма сіздер? Өтірік, ауылда тұрғанда міне өзі неге магазинге барып, өзі памперске барып келетін, кешке дейін менің есігімнің алдынан өтіп магазинге барып келетін. Ол кейін болған жағдай. Сосын мына затты айтып кетейікші. Медет мырза да айтып тұр, оны ешкім ұстап алған жоқ. Әшейін переписка. Переписка бұл фантазия ретінде. Сен медетке мынандай нәрселерді жазыпсың. Менің өміріме араласпа, бұл сенің балаң емес деп айтқансың. Осыны мойындайсың ба? Болды ма ондай дүние? Иә, айтқаным рас. Айтқаным рас, бірақ өтірік айттым. Ал өтірік айтуыңның себебі не, қарным? Өтірік айтуымның себебім бұл адамнан құтылғым келеді. Сол үшін өтірік айттым. Маған көрсеткен қорлық үшін бұл адамды көргім келмейді. Сол үшін өтірік айттым. Сосын сұрасам болам, өмірінен кету үшін бұл адамға сондай ауыр өтірік. Өтірік көп айтады. Таңшолпан екеміздің, тұра тұрыңызшы, аңшып. Таңшолпан екеміздің бастан аяқ проблемамызды, мысалы, жанұя кризисіне серік тұрған орталығы біледі. Сол кісілерді кішкене әңгімеге араласып, осы жерде отыр ғой, сол кісілерші бастан аяқ біледі да, сол кісілер. Не жасағансыз, мына қызға келмейтіндей, көрмейтіндей сізді. Бір жағыды, бір шанс бермейтіндей. Бағана келініңіз туралы жақсы ой пікір айтып жатыр едіңіз. Қалай ренжіткенсіз? Ситуацияға келген кезде қазір кішкене басқаша сөйлеп отырсыз. Апасы, енесі, маған жауап бере аласыз ба? Неге келінім өтірік айтады деп қазір ренжіп жатырсыз? Қосуға тырысқан екенсіз, өтірік айтуды неге қойғызбадыңыз? Ана орнына неге ана болмадыңыз? Осы сұраққа жауап бере аласыз ба сіз? Апо, сізге қойып жатырмын. Өтірік айтатыны телефонмен тамақ ішіп отырып, чай ішіп отырып телефонмен біреу ұзбандай қалады. Ол кім? Подружка, анау чақырып жатыр, мынау чақырып жатыр. Ол подружкасы емес, басқа адамдары бар өзінің. Аяғы міне сол машинасына түседі де кетеді екен. Ана көршілердің бәрі. Сізді түсіндім. Сіздің қазіргі мақсатыңыз келініңіз жақсы болса да, жаман болса да айыптау. Бірақ эфирге шыққан кезде және сюжетте мүлдем басқа дүние айтқансыз. Мен қазір кімге, сіздің қай сөзіңізге сенерімді білмей отырмын. Әйтпесе ақ жаулықты анасы сіз туралы жаман ойлағым келмейді. Қарындасың жылап отырсын, көзіңнен жас парлап ағып жатыр. Қалай жыламайсың? Қай сөз ауыр тиіп жатыр саған? Қай айыбы ауыр тиіп жатыр? Мені өтіріктен айыптап жатқаны. Не бойынша?
Өтіріктен айтып қорлап жатқаны, үстімнен өтірік айтып жатқаны. Күйеуіңмен отасқан сәтте, оның заңда әйелі болған кезде, оның көзіне мен ешқандай шөп салмадым. Иә. Алла алдында, ар алдында, иә, ұятым таза дейсің. Иә. Оны сенімен айта аласың. Айта алам. Таңжалпасың. Болған бүкіл дүние екеуің ажырасып кеткен сәтте болды деп тұрсың. Шырылда. Өтірік айтады, ажыраспай тұрса талай. Жарайды. Енді менде мынандай бір заңды сұрақ туындайды. Өте көп дәлелдеме алыпты Медет. Таңшолпанның жеке әрекеттеріне байланысты, анайы әрекеттеріне байланысты. Сол скриншоттарды қалай алды? Соны маған айтып берші, маған қызық болып тұр. Сенің телефоныңнан. Қалай алды? Қандай жағдайда алынды? Мен ұйықтап қалған кезде телефонымды алып, паролын көріп алған болатын телефонымшы. Сонымен ұйықтап, бұл бөлек жатады, мен бөлек жатам, біз ажырасып кеткеннен кейін бөлек жатамыз ғой. Сонымен мен ұйықтағанымды пайдаланып, бұл телефонымды устройствоға қойып алған, WhatsApp-ты да, енді Telegram-ды да, солай арқылы бұл көріп отырады. Тең-теңмен, тезек қабымен дейді қазақ. Yeah. Күйеуің сенің көзіңе шөп салды ма? Иә. Yeah. Оны қайдан білесің? Естідім. Кімнен? Дос баласынан. Бір-біріңнен кек алдыңдар ма сонда? Жоқ, кек алу мәселесі емес, естідім. Қыздармен сөйлескен дәлелдері де бар. Ең бұл жерде менің қазір қарным ашып, жүрегім ауырып отқан дүние ол мирастың болашағы. Бернард мырза, бұл екі жас, ақыл айтатын көріп тұрсыздар. Ана өзінің енесінде өзінің дидавшинасы бар, мына апкесінде өзінің өмірі жоқ, эмоциясы жоқ, біреудің жанұясына кіріп өткен. Негізі шанс бар, екеулеріңіз жақсы семья құрып, мына жерде бір совет айтатын адам керек болса, например, да, а бір элементарный совет. Медет мырза, сіздің әйеліңіз сіздің жеке меншігіңіз емес. Ол әйеліңіздің, сіздің қолыңыз әйеліңіздің қолы жалғасы емес. Ол бөлек тұлға, бөлек өскен, туылған, басқа үйден тәрбие, білім алған адам. Сіз неге өйтіп шегара бұзасыз? Сіздің де сөзіңіздің жаны бар. Алайда неге қарным ашып жатыр деп жатырмын? Оның себебін мүмкін қазір алдағы көретін сюжетіңізден түсінетін боларсыз. Біз телевизия болғандықтан, бұл эфир болғандықтан және құрметті көрермендер сіздерден сұраймын, телевизор алдында кішкентай балалар болатын болса, оларды алып кетулеріңізді. Бүкіл ситуацияға Медетті тиран әке қылып көрсетіп тастағым келмейді. Ауыр да болса экранға берсін. Енді видеодағы адам сіз. Видеодағы адам мен. Оны біз ғаламтықтан таптық. Тарап кеткен. Бұл адам видеоны маған зорлықпен қинатып түсірді. Жоқ, сіз Таңшолпан қорықпаңыз, сіз өзіңіз сүріп тұрсыз ғой. Жоқ, өзім сүріп тұрмын, бірақ қинап түсірткіздім. Жоқ, мына Таңшолпанның әрекеті өте ұят нәрсе. Ана перепискада көргенде ол оған дейін де сөйлесіп жүрген нәрселер, өйткені ол жерде өте ұят нәрселер жазылған ана жерде. Оқуға мүмкін емес ана жерде жаңағыдай сөздер. Бұл деген, яғни бұл жерде мен қорытындай келе, бұған дейін де ол үйленгенге де сөйлесіп жүрген деген сөз. Бүкіл елдің бәріне жіберіп тастаймын деп қорқытты мені. Сенен былай кешірім сұраймын мен. Кейде бір артық кеткен жерлерім болса кешірім өтінемін. Эфирде Астарлы ақиқат. Үш жасар мирас кімде қалуы тиіс? Қит етсе жұдыр қала жүгіретін әкенің тәрбиесін көруі керек пе? Әлде еркек көрсе есін жоғалтатын анасының жанында болғаны дұрыс па? Баланың құқығын қорғайтын арнайы органдар бұл жайында не дейді? Біле ме? Білсе қандай шара қолданбақ? Бұл Астарлы ақиқат. Біз жалғастырамыз. Мен 13 жасымнан еткен болатын, апам шығарып алған болатын. Мен еш жерім ауырмайды, денім сау. 16 жасымда бірақ білдім пенсия алатынымды.
Bırak, ol nersege hareket çasam, özün jügüremadın karındasın. Ya, jügüremadım. Hareket çasam, bırak eş şerim ağırmaydı. Men sen bağından beri kızgıştay korga otkan, әпкелеріңе сұрап қойғым келеді. Видеоны да қорлап неткен, бүткіл елдің бәріне жіберіп тастайым деп қорқытты мені. Осы видеоны сізде де солай ойлайсыз ба, Медет қорлады деп, әпкесі, назым? Я, өйткен ондай әрекетке барады деп ойламаймын. Жарайды. Медет, бұл дүниеге соңғы шегені сіз қоясыз. Мен енді айтып отқанда не айтасыз? Қорлап түсірген рас па? Жоқ, ол өтірік. Бірақ енді мен бар ғой, бұл жерге келу мақсатым бұны қаралап, мына жерге бүткіл елге жария қылу емес, кеше де звондадым. Таңшолпан эфирге барғаннан кейін может ақылдасып көрерміз. Айтсе де ол видеоны сақтап жүрсіз. Звондадым, телефон алмайды. Одан бұрын да айттым, Таңшолпан, баланы көрсетші, мен көрейін. Подарксын алып берейін, қыдыртайық, бүйтейік-сөйтейік. Мен қаралған емдік ақшамды Медеттен требует етем 245 000. Оған келем қазір, тұра тұрыңыз. Сен айтып отырсың, мен қорқытқан жоқпын, бұны өзі түсірді деп. Бірақ бағдарлама барысында сенің оны ұрғаныңды түсіндік. Иә, иә. Атты оның далаға ашып отырсың, тек шапалақпен ұрғам, жұдырықпен ұрмадым деп. Ол рас, шапалақпен ұрдым. Бірақ одан бөлек туысқандар ұрғанын мойындайсың ба? Қараңыз енді. Иә, жоқ. Таңшолпанның әпкесі бір адамды пышақтап 5 жыл отырып түрмеге. Одан ең бар. Жездесі 7 жыл отырып шыққан түрмеге, ағасы біреуді пышақтаған, ағасының әйелі, вообщем, төртеуі келеді, бізді ұрып кетеді ғой, наурызшы. Мен ерін жыртып түнгі бірде үйге баса көктеп кіріп ұрып мені. Өзінің көзі тұр міне. Бұл кезде екі қабат мынаның ішінен тепкен. Мен сол кезде осыны алып больницаға бардым, балаға бірдеме болып қалды ма деп. Оның туыстарының сенің үйіңе келіп, аяғы ауыр. Мен сен айтып жатқанды ойлап отырмын. Сен олардың қарындасына қорлық көрсеткен үшін келіп сенің жазаңды берді деп. Алайда оны да ұрған. Не себепті? Ол айтады, ол кісінің жаңағы апа ракпен ауырды ғой. Бірақ апа өзі білген жоқ, апасы. Соны жаңағы балалар айтады, менің шешемді сен қарайсың дейді. Егер сен қарамасаң, шешеме бірдеме болса, мен сені екеуіңді өлтіремін дейді. Екемізге де хабарласып звондаған айтқан кезі болды. Ей, екі ешак деді. Ертең бірдеме болса, ана шешеме өлтіремін дейді. Апа звондайды да, мен құлақ қалдым да, саусағымды қайырып алдым. Құлақ қалдым, қолым жарағып алдым. Болды, анаяқтан түнде түн жарымда болсын звондайды, ана үйге барыңдар дейді, біз барамыз. Мақұл, сенің шындығыңды тыңдадым, Таңшолпан, саған сұрақ. Осы күнге дейін не себепті таяқ жегеніңіз есіңізде ме? Айтып беріңізші маған. Таяқ жегенім? Рас. Не себепті жегендерің есіңде ме? Қызғаныштан. Қызғаныштан. Ебі жағынан телефон тексергеннен. Менің кінәм бар болған. Сол осы екеуінен таяқ жедім. Таяқты жедің. Алайда... Баратын жерге де бардық. Баратын жерге де бардыңдар, татуласуға тырыстыңдар. Тырыстық, бірақ болмады. Болмады. Олай болатын болса, сол тырысуларыңның куәгері болған жанья орталығынан келіп отырған Құралай ханымды ортаға шақырғым келеді. Осы кісілердің тағдырына араласып, араша болған кісі екен. Құралай ханым, қош келдіңіз. Бұл отбасы туралы не айта аласыз? Біздің орталыққа ең бірінші Таңшолпанды жаңағы жергілікті полиция қызметкері бар біздің ауданда. Сол Арай деген қыз алып келген, көзі көгерген, күйеуі мұрды деп жаңа шағым түсірген РОВД-ға. Содан кейін біздің орталыққа жаңа психолог алып келді. Таңшолпанды мен алғаш рет сол жерде көрдім. Таңшолпан жаңағы келгенін кейін бізде дағдарыс орталығы бар Қонаев қаласында. Алтайға дейін сол жерде жаңағы зәбір көрген анамен психологиялық жұмыс жасайды да, Алтай бойы баласымен. Алтай бойы жасады ма жұмысты? Сонымен біз жаңағы Шолпанға сол туралы айтып, баласын алуға үйіне бардық қой. Иә. Баласын алуға үйіне барып, жаңа енесімен таныстық, Медетті көрдік. Сол біз барғаннан кейін Таңшолпан айнып қалды. Бармайым деп отказ берді өзі. Мәселе негізі бала. Айналып келгенде сен де соған тірелдің. Баламды қайтарам деп бүгін студияға келіп отқан сенсің, Медет. Бала өліме тіріме білмеймін дедің. Екеуі де шығып айтты, тірі жағдай жақсы деп. Алайда Таңшолпан десе де бізге ешқалай оны көрсетпеді, тұрып жатқан жерін көрсетпеді. Сұхбатты біздің студиямызға келіп берді. Бала дәл қазір балабақшада екен.
Алайда бізге оның аман есендігін дәлелдеу үшін мирастың суреттерін жіберді. Балаңды сағынған боларсың, экранға зер сала ғой. Қазіргі таңда мысалы бала мен жақсы көреді. Мама деп сөйтіп жақсы көреді. Енді менен айырылғысы келмейді шыны керек қазіргі таңда. Мен наоборот қуанам қазір баламның қасында болғаны қуанам. Айын ана жақта семьяда бірге тұрсақ, баламен бірге тұрсақ, уже шыны керек айта алмаймын мен үші. Ана яққа жақын болып келеді. А маған уже жек көрінішті болып. Қылықтар шығарып не деді, мама, мама деп. Мен титтай далаға шық кетсем де, мама, мама деп сөйтіп жылайды. Сонымен сөйтіп қасымда кетпейді. Сөйтіп қазір түй-түй өсіп қалды ғой. Таңшолпан, Медет, ұлыңыз өзгеріп пе? Жоқ, өзгермеген. Сол қалпы, бәз баяғы. Сағындыңыз ба? Сағындым. Сізді түсінем әке ретінде. Әйтсе де, сіздердің мына былықтарыңызды көргеннен кейін, сырттан адамның араласылуы қажет болып жатыр. Екеуіңіздің де өзіндік былықтарыңызды, жаман тұстарыңызды, атана ретінде, адам ретінде мен білмеймін, атана ретінде, атаналықты міндетті орындау барысында, жаман тұстарыңызды көрдік, айтып жатыр, бір-біріңізді даттап жатырсыздар. Оның барлығын халық өзі бағасын берер, кімнің ақ, кімнің жақ екендігін. Алайда бізде заң бар, және баланың өмірі бар. Баланың қызығушылығы үшін деген сөз бар отбасы неке кодексінде. Сондықтан да біз барынша баланың өміріне акцент қоюға тырыстық бүгін. Және осындай ситуацияның боларын біліп, студияға дағдарыс орталығынан бөлек Қалғар аудандық қорғаншылық және қамқоршылық органын шақырдық. Себебі олар бұл іске араласу керек. Ортаға шақырамыз. Амансыз ба? Қош келдіңіз. Өзіңізді таныстыра өтсеңіз. Талғар ауданы білім бөлімінің бас маманы, қамқоршылық қорғаншылық бөлімінің бас маманы есімім Ботагөз Қуанышевна. Бөлім маманы ретінде бағдарламаға дейін бұл отбасының ситуациясын біліп бедіңіз. Яғни бағдарламаға дейін бұл кісілер бізге келген емес. Сіздер білмегенсіздер. Білмеген, біз келген емес, даже бізге жаңа хабарлама да түспеген бұл отбасы жайында. Себебі бала мектеп жасына бармады. Мектеп жас, бала бақша несі болғаннан кейін, кезіндегі балалар болғаннан кейін, яғни басқа да жаңағы ИДН-нан хабар түседі, бізге мектептен түседі, ондай хабарлама біздің бөлімге түскен жоқ. Бөлімге түскен жағдайда біз яғни шара қолданып, осы мәселені осы бағдарламаға дейін шешіп беретін едік. Бопты, хабар түсті. Енді әрекет қалай болмақ? Енді бүгін осы жаңағы мәселенің нүктесін қою керек деп ойлаймын. Ол нүкте қалай болмақ? Яғни бұл жерде бұл кісілерде қазір мынандай мәселе болып тұр ғой. Мына, например, заң жүзінде келсе, жаңағы мына Таңшолпан көрсетуге жаңағы баламен әкесімен араластыруға, яғни араластырып тұру керек. Ондай оның әкесі мен баласының заң алдында қазіргі міндеттері. Бірақ әкесі тарапынан шешесіне зорлық-зомбылық жасалына беретін болса не істейміз? Яғни ол жағдайда, яғни мынандай қылмыстық іс жаңағы РОВД-ға барып, бұл кісі арыз жазып, егер сондай қайталанса қылмыстық іс қозғалады. Жақындатпаушылық туралы? Яғни қорғаншылық нұсқамасы қойылады. Анасының психикалық учетта тұруы мүмкін деген ақпарат айтылып жатыр. Бұл ақпаратты нақтыланатын болса, жағдай қалай болмақ? Нақтыланатын болса, яғни мына Медет мырза кәмелетке жасқа толмаған мамандырылған сотына талап ата-ана құқығынан шектеу туралы талап арыз жолдайды. Бұл дүниелердің барлығының басығасында болып, құлаққағыс етіп, өзіңіз жүретініңізге 20 миллион халықтың алдында сөз бере аласыз ба? Бере аламын. Маман ретінде? Бере аламын. Егер сіздер жасап бере алмасаңыздар, билер кеңесі медиаторлық орталық отыр. Ол кісілердің келісім шарты және сол кісілердің араласуы заңды негіз болып табылады ғой? Табылады негіз заңды. Сіздер оны қолдайсыздар ғой? Қолдаймыз. Сіздерде дәл қазір бағдарламаның қорытындысы ретінде негізгі таласып келіп отқан ол бала. Егер әке, Медет, сен шынымен де әйеліңнің денсаулығына алаңдап, ол менің баламен бірге тұра алмайды, бұл басқа-басқа психикалық ауру десең, иә, бұл ханым айтпақшы, бағанағы арызды жазасың, ары қарай алып жүресің ол мәселе. Егер әке, ол айтылып жатқан дүние жай ғана қаңқу сөз, Таңшолпанның кішкентай кезінде болған бір мәселе болатын болса және ол қазір қозғалмайтын болса, 10 жасқа толмағандықтан, 6 жасқа толмағандықтан баланы біз анадан тартып аламаймыз толыққанды сенің қолыңа. Осыны заң жүзінде ескер. Екінші мәселе, ол, Таңшолпан саған айтам, ешқандай бала бір ғана ата-анаға қарасты
ол менің жеке мүлкім деген сияқты түсінікті қою керек. Бұл жалғыз Таңшолпанға айтылып жатқан сөз емес, бұл қоғамда ажырасып кетіп, ит пен мысық болып жүрген ерлі-зайыптыларға, бұрынғы ерлі-зайыптыларға айтылып жатқан құлаққағыс. Әр кімнің құлағына алтын сырға. Екеуінің ажырасып кеткеніне мирастың күнәсі жоқ. Бірақ мирастың алдында екеуіңнің міндетің тең. Екеуіңнің құқың тең. Біреуің тиран, біреуің жезекші деп қарамай. Сонда екеуінің араңда белгілі бір сыйластық пайда болады. Мынау менің баламның әкесі, мынау менің баламның шешесі деген сыйластық пайда болады. Ал мен қазір сендерге айтқым келеді. Дина ханымның бір өтініші екеуінің ситуацияны естіген кезде. Бердімұрат, не болатынын білмеймін бағдарламада, бірақ бағдарламаның соңында екеуі ең азында бір-біріне бір ауыз жылы сөзбен тілек айтса екен деген. Себебі екеуінің арасында бала бар, результат бар. Мархабат, қыздың жолы жіңішке. Балаңыздың әкесіне дейін, балаңыздың әкесіне не айта аласыз? Бір ауыз жылы сөз. Ер кісі бастасын да ол. Ал онда ер кісі бастасын. Айтшы өзің шындығыңды. Таңшолпан, сенен былай кешірім сұраймын мен. Кейде бір артық кеткен жерлерім болса, кешірім өтінем. Мен сені қанша қателіктерің болса да кешірдім. Айтып тұрмын ғой, екеуі екеуі жақсы көреді. Сіздер бар ғой, иә? Зан-зан деп күшті қып нетесіздер. Адамда жан бар, душа. Мына жерде заң отыр. Сен оған қарсы шыға алмайсың. Ешкім заңнан үлкен емес. Мына жерде келісімге келетін екі жақты ешқандай ұрыс-керіссіз отырып, екеуіңді бетпе-бет қойып, келісімшарт жасап беретін медиаторлық орталық отыр. Сендерге астарлы ақиқат ретінде барлық жағдай жасап беруге тырысып жатырмыз мәселелерін шешуге. Енді өзің бір ауыз сөзіңді айта ғой. Өз айтады апа. Менің істеген тұлға ғой. Менің істеген кінәларым үшін кешір. Осы уақытқа дейін артық айтып қойған нәрселерім үшін кешірім сұраймын. Ай, бәрекелді. Бәрекелді. Ал енді, Медет, мен сенің уәде бергеніңді қалаймын. Ситуация қандай болмасын Таңшолпанға. Жалпы әйел затына қол көтермеймін деп уәде берші. Мен осы 20 миллион халықтың алдында да, бір алланың алдында да уәде етіп, енді Таңшолпанға мен қол жүгіртіп, артық сөз айтпаймын. Лайым берген сөзінде тұрады. Лайым сен берген сөзінде тұрасың. Сен жоқ кезде бір нәрсені көп айттым. Мирас бала. Мирас көкпар емес. Басы кесіп тастаған ешке емес ол. Екеуін екі жаққа тарта беретін зат емес. Сендердің жеке мүліктерің емес. Басында күйдім сүйдім мен шаңырақ көтереді. Өмірге бала келген соң түрлі себеппен ажырасып жатады. Осы тұста бір-біріне кек алу мақсатында ортадағы баланы қару қылады, немесе ойыншыққа таласқандай көп бар қылады. Өкінішті, бұл надандық, менмендік, жауапкершіліктің жоқтығы. Кішкентай Мирастың ата-анасы ойланар. Әрбір баланың ата-ана махаббатын сезінуге хақысы бар. Аман сау болыңыз.